Қала тұрғындары жиі жиылып тынығатын астан алаңы құдды бір спорт залына айналғандай мұнда еңбектеген баладан бастап еңкеген қартқа дейін түрлі жаттығулар жасап демалыс күндері дене шынықтырды. Отбасылық Family Fest шарасы аясында балалар ән айтып би билесе, ересектер йогамен айналысты. Артынша сауықтыру массажына барды. Дает избавление от усталости, от стресса, потом прилив сил, ну и бодрости. Ал бұл алаңның тағы бір бөлігі мұнда қала тұрғындарының денсаулығын қарауға 30-дан астам дәрігер жұмылдырылды. Ақ халаттылар бас ауырып, балтыры сыздағандарға тегін кеңес берді. Халықтың саламатты өмір салтын ұсынуға және де жақсы тағамдарды, адам ағзасына керек тағамдарды қажет ететіндігін білуге құштар екенін өзіміз де біліп отырмыз. Дәрігер терапевт және кардиолог және эндокринолог дәрігерлердің кеңесіне көптеп келіп жүгініп жатыр. Жаттығу жасадық және бұл жаттығудың маңызы өте зор. Денсаулық үшін өте зор. Денсаулықты мықтап ұстайық. Жанұялық фестивальға мына немереммен бірге келгем. Көңіл көтердік. Өте жақсы осындай жиі болып тұрса. Қалада мындай ойындар болған жоқ. Соның үшін мына жас балаларға, сәбиге және біз сияқты кәрі адамдарға да сыртынан қарағанда қызық болып көрініп тұрды. Дәл осындай мәдени пикник Есентай өзені жағалауындағы саябақта өтті. Онда интерактивті арт нысандар орнатылып, тұрғындардың тынығуына бар жағдай жасалды. Пикник кезінде қазақстандық және шетелдік мүсіншілер мен суретшілер жиналып арнайы пленер өткізді. Мы пригласили трех художников из Біз Беларусь, Қырғыз және Тәжікстан елдерінен үш суретші мүсінші шақырдық. Олар 14 күн ішінде ерекше мүсіндер жасайды. Мүсіннің біреуін осы саябақта қалдырса, қалған екеуін қаланың өзге аумақтарына орнатамыз. Жалпы Алматының әр аймағында 30 қыркүйекке дейін 60-тан астам жаңа арт нысандар бой көтеретін болады. Олар қаланы құлпырта түседі дейді ұйымдастырушылар. Айта кетсек, қос шара қала күндерін тойлау аясында өткізілді. Айдана Миранбайқызы, Рашид Ильясов, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы.